Матч алдындағы дүрбелең тек алаңда емес, кассаның маңында да қыза түсті. Өкінішке қарай делдалдар билеттердің бағасын 600 000 теңгеге дейін көтеріп жіберген деседі. Ал осы сәтте қалталарын майлап қалмақ болғандардың арасында белгілі эстрада жұлдыздарының балалары да көрініп қалды. Сәкен Майғазиев пен Нұрлан Еспановтың ұлдары Instagram парақшаларында ресми бағасы 35 000 теңгеден басталатын билеттерді 100-600 000 теңге аралығында ұсынған. Бұл әрекеттері көпшіліктің ашуын туғызды әрине. Танымал әншілердің балалардың алыпсатарлыққа қатысы бары енді халықты қатты ашуландырды. Мұндай хейтті күтпесе керек. Артынша екеуі де бұл жай ғана пранк, досымыздың өтініші бойынша жарнама жасадық деп ақталып әлек. Бірақ жұрт заң бәріне ортақ, жұлдыздың баласы болсаң да жауап беруің керек деп ашынып отыр. Ішкі істер министрінің орынбасары Санжар Әділов ресми арыз түсетін болса, тексеру жүргіземіз деп мәлімдеп өтті. Ал Threads қолданушылары не шықса да осындай моральды насихаттаушылардан шығады деп шолап жатыр.